Енді өңір аудандарында коронавирусқа қарсы дәрі-дәрмек төмендетілген бағамен саудаланбақ. Өткен жылдың қараша айында өңірде коронавирусқа қарсы препараттардың бағасын реттейтін тұрақтандыру қоры құрылған болатын. Бүгінге дейін бұл ұйым мен Петропавлда 6, ал аудандарда 2 дәріхана жұмыс істеп келді. Жуырда аталған қор аудан орталықтары мен шалғай орналасқан елді мекендердегі дәріханалар мен және амбулаториялар мен белгілі бір дәрілерді 18-20% арзандатып сату жөнінде келісім жасасты. 28 аталымнан тұратын тізімге вирусқа қарсы антибактериалды және дене қызуын түсіретін препараттар кіреді. Айта кетейік, бұл дәрілердің 70% отандық, ал қалған 30% Ресейден жеткізіледі. Состоял совещание с главными врачами района. Жуырда аудандық ауруханалардың бас дәрігерлерімен және жекеменшік дәріхана басшыларымен кеңес өткіздік. Жиын барысында аудандарда дәрі-дәрмекті арзандатылған бағамен саудалау жөнінде келісім шарт жасастық. Келісімнің аясында 18-20% арзандатылған медикаменттерді ауылдық жерлерден де алуға мүмкіндік тумақ. Қордың басты мақсаты дәрі-дәрмек тапшылығын жойып, бағаны тұрақтандыру. Бүгінде біздің қорда препараттардың 19 000 тоннасы бар.